Қалыңқар әуежайдың ғана емес, Елорда маңындағы ауылдардың тіршілігін де тұралатып тастады. Әсіресе қараөткелдіктерге ауыр тиді. Өйткені елді мекен ішін техника тазартып үлгермей жатыр. Ауыл жұртының айтуынша бюджеттің миллиондарына тендер ұтқан мекеменің ақ ұлпаны аршитын жөнді техникасы да жоқ. Қара өткелдіктер таңнан бері осылай қарға батып жатыр. Көлікті қойып, адамдар әрең жүр. Өйткені негізгі жолдарды айтпағанда ауыл үшін қалыңғар әлі басып жатыр. Соның кесірінен үлкендер жұмыстан, кішілер сабақтан қалды дейді жұрт. Сабаққа барайық десек жол жоқ. Батып жатыр қазаннан бері ән жерде. Бүгін сабақ бармады ма? Бүгін барған жоқ. Алдында свет болмады. Светте онлайнда сабақты оқи алмадық. Енді қайтадан қалаға бару жаққа барайық десек, міне бара алмай отыр. Қазаннан бері міне отырсымыз. Міне қа қараймыз, міне қа қараймыз. Жолдың бәрі бітік. Бұған тұрғындар ауыл тазалығына жауапты мердігер фирманы кінәлеп отыр. Күш қуат дейтін мекеменің қар тазалауға қуаты жетпей жатыр дейді. Айтуларынша тендерді ұтып алғанмен ақ ұлпаны аршитын жөнді техникасы жоқ. Қараөткел ауылында өзінде бір екі техника хотя бы болу керек қой, трактор. Кеше звондадым, қар жауып жатқан кезде жол жоқ, ертең балдар сабаққа бара алмайды, садикке бара алмайды, суымыз бар, әкелетін продуктымыз бар, жұмысқа баруымыз бар. Мен азанда 6:30-да мен звондағанда, 7-ге жуық звондағанда әкімге ұйқысынан тұрып, қазір 1 сағаттан кейін барады деді. Мен 3 сағат бойы әкімді күттім. Тұрғындардың сағаттап күткені жиналып шу шығарғанда ғана төбе көрсетті. Ал әкім болса қол қусырып отырған жоқ біз дейді. Алдымен автобус жүретін жолдарды аршып, қалғанын шамамыз келгенше тазалап жатырмыз дейді. Өйткені 30 мың халқы бар ауылға 3 техника аздық етеді. Бірақ әкім бұған тендер ұтқан фирманы емес, компьютерді кінәлайтындай. Қар тазалауға бір тендер ойнаттық. Тендерден оны біз өзіміз таңдап алмаймыз ғой. Оны компьютер таңдап береді. Компьютер қай панелді таңдап берді, сонымен ойнатып, олар неге жеңіп алып шықты. Компьютер жеңіп береді бізге. Қазір сол немен подрядшымен жұмыс істеп жатырмыз. Десе де жұрттың осы мекемеге көңілі толмай отыр. Техникасын көбейтсін, немесе басқа фирма жалдау керек дейді. Өйткені қалыңғар Нұр Сұлтанға тиіп тұрған ауылдың жылдағы бас ауруы. Ал қыстың қаһарлы мінезі әлі алда. Досжан Маратұлы, Мақсат Тастембеков, Ұлттық арна.